Здравствуйте, друзья! Сегодня 28 августа 2020 год, город Актюбе. Я нахожусь возле облсуда. Вот. И сегодня гражданин, который сейчас представится, города Актюбе, вышел на пикет и хочет выразить свое возмущение, свою претензию, суть расскажет. Вот представитель облсуда проверил, насколько законно. Казахстандықтар, құрметті президент Қасым-Жомарт Тоқаев, Сейдаков Нұрғазы, жасым 70-ке, зейнеткер, Қазтрансгаз аймақ Актюбе өндірістік филиалында 15 жыл қызмет жасап, 10 жыл құрмет тақтасында тұрған адаммын. 2015 жылдан бастап Қазтрансгаз аймақтағы Актюбе өндірістік филиалындағы жайылып кеткен жемқорлықты жеңе алмай келе жатырмын. Талай жерлерге жаздым. Президентке Назарбаевқа жаздым. Президент Тоқаевқа жаздым. Генеральный прокуратураға жаздым. Жазбаған жерім қалған жоқ. Актюбеге облыстық прокуратураға, жемқорлыққа қарсы күрес департаментінің бұрынғы бастығы Сунтаевқа, содан кейінгі бастығы Мұхамбетовке жаздым. Ешқандай нәтиже жоқ. Тек айнала бір-біріне хат сілтеу, тек көз жұмысшылықпен айналысып келе жатырмын. Мысалы келтірейін. Қазтрансгаз аймақтағы бүкіл жемқорлық жұмыс негізінен жаңа тендерді директорымыз Тасыбаев, главный инженеріміз Оспанов, зам директор Қалдығұлов өздерінің таныс тоғыларына беріп келді. Миллиардтап ақша ұрлады. Ол жұмыстың бәрін Қазтрансгаз аймақтың жұмысшылары істейді. Ал ақшаны Тасыбаевтың, Оспановтың, Қалдығұловтың таныс фирмаларына ақшаны аударып отырды. Жұмыстың бәрін Қазтрансгаз аймақтың жұмысшылары мен мамандар істейді. Ақшаны тек аударып келіп отыр. Мысалы келтірейін. Мына суретте трансформатордың суреті тұр. Актюбе Қазтрансгаз аймақ территориясында орналасқан. Осы Қазтрансгаз аймақтың территориясындағы трансформаторды басынан аяғына дейін біздің жұмысшылар, мамандар жұмыс істеді. Мысалы, әр заттың міне фактісімен айтайын. Қазтрансгаз аймақтағы электрохим защитаны басқаратын 30 жыл Қазтрансгаз аймақта жұмыс істеген зейнеткер Агейкиннің мына түсініктемесін тыңдаңыздар. Факт менен. Показания Агейкина, начальника электрохим службы Актюбинского Қазтрансгаз аймақтық производственного филиала. Допростағы, антикоррупцияға берген кезіндегі допростары. Мен жаңа айттым ғой, жұмыстың бәрін Қазтрансгаз аймақтың жұмысшылары, мамандары істейді. Ақшаны Тасыбаевтың, Оспановтың, Қалдығұловтың фирмаларын аударып отырады деп. Мне следовательдің допросы. Со слов Сейдакова Н.А. работа по демонтажу и монтажу проводились работниками службы электрохимслужбы. Начальник Агейкин Владимир Михайлович. Что вы поясняете по данному факту? Енді ответ. По данному факту поясняю, что руководство Актюбинского производственного филиала Қазтрансгаз аймақ в лице моего непосредственно начальника, главного инженера Успанова, дало мне задание выделить
работник погрузки демонтируемой электроподстанций и копки траншей дейді. Мынау допроста айтылған жаңағы очный ставкідегі сөзі Агейкиннің. Для выгрузки я направил 2 работников, Яруняк и Альжанова дейді. А для копки траншей я направил 4 работников, Марат, Ербол, Алибай, Елиман дейді. Копали траншею глубиной 40 сантиметров, длиной 40 метров дейді. Міне көрдіңіз бе, жұмыстың бәрін біздің Қазтрансгаз аймақтың жұмысшылары мен мамандары істейді, ал ақшаны мына өздерінің фирмаларына аударып отыр. Нағыз жемқорлық, нағыз жемқорлық. Антикоррупцияның службаның бұрынғы бастығы Сонтаев, одан кейінгі бастығы Мұхамбетов осы істі дұрыс тексерткен жоқ. Мына өздерінің допростағы следователерін алған, мына даже сұрақ вопростарына да мән берген жоқ. Таза жемқорлық, 100% жемқорлық. Соның бәрін көз жауып отырды. Біз Қазақстан өркендеп ел келатқан ел қайда баратырмыз, Құдай біледі оны. Енді Агейкин деген Пачин деген службаны басқаратын Пачин деген азамат 62 жұмысшысы бар қарамағында. Ол да бәрін жазып берді. Жұмыстың бәрін біз істедік деп қолымен жазып берді. Соған қарамай ақшаны жаңа директорымыз Тасыбаев, главный инженер Оспанов өздерінің фирмаларына аударып отырды. Бұл не деген машқара? Бұл не деген машқара? Бұл не деген сұмдық? Қазақстан халқы, Тоқаев президент, сіз жаңадан сайландыңыз. Мен білем сіздің қалай сайланғаныңызды. Эфирге жіберемін. Суретім бар, видеом бар. Енді міндет алдың деген сөз. Мына жемқорлықты жою керек қой. 1 жылдан астам Назарбаев сияқты жақсы сөйлейсіз. Мен жемқорлықпен күресемін деп, алына Қазтрансгаз аймақтың істеп отқан мына жұмыстары мынандай. Бұның бәрі талдап қарасаң, Астанада Шәріпбаев деген басқарып отыр. Ал Шәріпбаев қазір Қазақстанның бүкіл газын басқарады. Шәріпбаев деген кім айтайын? Ол Дариға Назарбаеваның кәдіргі күйеуі. Бұрынғы елбасымыз Назарбаев, сіздің Дариғаның бірінші күйеуі қоғам қайраткерлерімен, банкерлермен, бизнесмендермен күресіп, сүйегі далада қалды. Ал мына кәдіргі Дариғаның екінші күйеуі Шәріпбаев таза, қара халықтың қамын ойламай, халықтың наны жеп келе жатыр. Халыққа қарсы жұмыс істеп келе жатыр. Бұрын Шәріпбаевтың алдында Алигужинов деген директор болды. Ол айтатын еді, халыққа жағдай жасаңдар деп. Ал мына Шәріпбаев, Тасыбаев, Оспанов, Қалдығұловтар қара халыққа қарсы жұмыс істеп келе жатыр. Олай дейтін себебім, қазіргі уақытта үйлерге газ жүргізу үшін мына Оспанов, Тасыбаев, Қалдығұловтар қара халықтың итін шығарады. Керек емес құжаттарды сұрайды, керек емес ақшаларды төлетеді. Мысалы, сигнализатор қойдырады, Россияда болсын. Еш жерде сигнализатор үйдің иесіне байланысты қояды. Ол қоя ма, қойдырмай ма, өз еркінде. Сосын, әр үйге газ жүргізген кезде үкіметтің, бюджеттің ақшасымен гусак әкеп қояды газды. Олар одан келетті, Брестке ақша алады 20 мыңдай. Бұл деген машқара, бұл деген қара халықты тонау. Шәріпбаев Қазақстанның қара халқына қарсы жұмыс істеп келе жатыр. Мысалы, 2015-ке дейін біздер мына попутный газды, үйдегі көгілдір газды Қытайлардан сатып алып отырдық. 1000 кубометрін 1183 теңгеге. Ол 2015-тен бастап Қазақстанның газын
өзіне айналдырып алды. Айналдырып алды да бірден 5000 теңге қылды. Бұл 15-ші жыл болған жағдай. Ал қазір біздер тұтынушылар газды, көгілдір газды 10 мыңнан төлейміз. 1000 кубометріне 10 мыңнан. Сонда қараңыз, 5 жылдың ішінде қанша есе қарсы өсірді. Бұл деген қара халықты тонау деген сөз. Бұл деген қара халыққа қарсы жұмыс істеу деген сөз. Мына тағы бір суретті айтайын. Тағы бір суретті. Мына суретте, мына қараңыздар. КамАЗ қар шығарып келе жатыр. Міне, Сымбат деген школа жазылып тұр. Сымбат школа. Генеральный директор Қазтрансгаз аймақтың Тасыбаевтың туған апасының мектебі жеке. Осы Ақтөбеде 2 мектебі бар. Сымбат деген. Старый городта біреу. Батыс 2-де біреу. Сымбат деген. Міне 6 жыл болды осы үкіметтің машинасымен, үкіметтің спецтехникасымен туған туыстарының пайдаланып отыр үкіметтің техникасын. Бұл деген машқара ғой. Ең машқаралығы мынада жатыр. Осыған фейковый договор жасады. Осы уақытқа дейін осы ақшаны мен төлеттіре алмай келе жатырмын. Қайда барам? Акиматқа барам. Қорқат Шәріпбаевтан. Шәріпбаев кім? Дариға Назарбаеваның күйеуі. Мен барам областной прокуратураға, шара қолданылмайды. Жалынам, барып ақшаны төлетіңдерші. Мына үкіметтің техникасын пайдаланды деп. Олар қорқат Астанадағы генеральный прокуратурадан, Нұрдәулетовтен. Нұрдәулет деген кім? Ол да шапырашты Шәріпбаев сияқты. Міне осындай жатқан карусель. Біз үкімет, Тоқаев мырза, біз қайда баратырмыз? Сіз тәртіп орнатыңыз. Тәртіп орнатпасаңыз болмайды. Қазақстан халқы құзырда тұр. Қазақстан халқы жастарының болашағы қазір белгісіз, алдымызда не болатыны. Тоқаев мырза, шара қолданыңыз. Сіз жемқорлармен күресеміз деп жақсы айтасыз, бірақ артын тексермейсіз. Қалай бар, солай келе жатыр. Жаңа мынау трансформаторды айтты міне суретін. Облгаздың бәрі білет. Осыған 20 миллион ақша аударып жіберді. Ақтөбе газ центр деген Тасыбаевтың фирмасына. Бұл не деген машқара? Мына газ центр, мына трансформатордың қай жерде тұрғанын да білмейді территорияда. Ақшаны Ақтөбе газ центрге аударып жіберді. Бұл деген машқара. Ал енді мына таблицаны қараңыздар. Машқара, адам айтқысыз. Бұл деген таза жемқорлық. Бұл Қазақстанда жемқорлыққа қарсы күрес департаменті жұмыс істемейді. Тек показухамен заниматься етеді. Мына қараңдар. Туы Константы Ақтөбе. Коваленко деген жігіт, өте мәдениетті жігіт, сәлемің дұрыс. Мен бұған қарсы емеспін. Бірақ мына қараңдар. Қалай ақша аударған тек бір жылдың ішінде 24 миллион, 38 миллион, 6 миллион, 13 миллион, 168 миллион, 12 миллион, 35 миллион, 6 миллион, 10 миллион, 16 миллион, 36 миллион, 7 миллион, 14 миллион, 28 миллион, 3 миллион, 2 миллион, 2 миллион. Осындай ақшаларды аударып кетті. Ал бұл Олегтің 12 ақ жұмысшысы бар. Өзімен қоса 12. Осындай жұмысты, осындай объемды 12 адам істей ала ма? Бұл деген таза жемқорлық. Мен деген антикоррупцияның бұрынғы бастығы Сүнтаевқа да, содан кейінгі бастығы Мұхамбетовке де жылап айттым. Жанайарлық сөзбен айттым. Мынау деген машқара ғой деп. Мені тыңдаған жоқ. Ал қазақта мақал бар. Ашыққан құныққаннан жаман дейді. Себебі Тасыбаев, Оспанов, Қалдығұлов лицензиясы жоқ фирмаларға ақша аударып отыр. Бұл деген машқара ғой.
бұл деген прямой түрме оларға. А бірақ мына жемқорлыққа қарсы күрес депутаты жана бастықтары Сынтаев, Мұхамбетовтер, бұрынғы облысымыздың прокуроры Абдиевтер деген, Абдиевтер. Қазіргі прокурор мына Қайыпжанов деген осы жемқорларды жақтап отыр. Құрметті Тоқаев мырза, сіз шара қолданыңыз. Қайтадан бұл істі тексертіңіз. Қайтадан істі тексертіңіз. Бұл болмайды. Қара халықтың ақшасы болмайды деген. Ауылдың бір адамы бір тау қырылып алса 5 жылға соттайды. Ал мына миллиардтап ұрлаған ақшаны көздерін жауып отыр. Бұл деген машқара ғой. Бұл деген машқара ғой. Енді біздің Қазақстанда қалай? Соның ішінде Ақтөбеде жемқорлықты айтқан, шындықты айтқан адамдарға қудалау басталады. Мені 17 жылы сотқа берді. Мына непотопляемый деп статьяда шықты. Мына Ташгалиев деген Қазтрансгаз аймақтың осындағы директор болды. Мені сотқа берді. Бірақ соттан ұтылып қалды. Одан кейін қойған жоқ. 17-18 жылы 9 ай следствиеде жүрдім. 9 ай. Следователь жауып тастайды 3 айдан кейін. Облыс прокурордың бірінші замы Сүйіндіков деген доследование деп жазып береді. 3 айда тағы тексереді. Следователь жабады істі. Облыс прокурордың бірінші замы Абдировтың замы. Қайтадан доследование жүреді. 6 ай өтеді. 6 ай өтеді. Қайтадан жауып тастайды. 9 ай жүрдім. 9 ай следствиеде жүрдім. Бұл деген машқара ғой. Ай енді қараңыздар. Енді айтып отырмын, қудалауға түсіп жатырмын. Міне Ақтөбе облыстық сотының алдында тұрмыз. Абдолла Сәкен, неге шықпайсыз? Абдолла Сәкен, жоғарғы Ақтөбе облысының соты, неге шықпайсыз? Неге тыңдамайсыз? Мына сіздердің қазіргі соттарының қылықтарын айтып берейін. Ақтөбе қаласының номер 3 соты Аманқұлова деген азаматша мына Желенкіде осы істі қарап мені жазаға бұйырды. Машқара, кіл осындай фактілерді де ескерген жоқ. Ал облыс соттың тағы бір Ахметова деген судьясы қасында, Құрманғалиев дейма, тағы да 3 судьясы бар. Вообще қараған жоқ. 5-ақ минут қарады. Біз тексердік деді де жауып тастады. Біздің Ақтөбе облысына дұрыс облыстық соттың бастығы келмейді. Осыған дейін де бір облыстың соттың бастығы болған. Атағы шығып Павлодарға кетті. Ол деген бұрынғы Құлмұхамбет деген депутаттың туған інісі. Одан бізде солай. Бұрынғы облыс прокуроры Абдиров деген бол, қазір Шымкентте. Оның да туған бауыры жоғарыда мәжіліс депутаты. Кіл сондайлар. Ал мына жемқорлыққа қарсы күрес депутаты, мына бастығы Ақтөбеден Мұхамбетов деген. Оның да бауыры қазір Қостанайда облыс әкімі. Кіл осындайлардың інілері, бауырлары бастық болады да қара қазақты шұңқырға түсіре береді. Тағы жұмыстарын істемейді. Бұл деген машқара ғой. Тоқаев мырза, біз сізге сенеміз. Сіз деген давай тәртіп орнатыңыз. Тек тілмен айтпаңыз. Артыңызды тексеріңіз. Мен деген былтыр Сапарбаевтың уақытында 19 жылы Акимовта мақтап сөйледім халықтың алдында. Биыл Оразалиннің алдында да сөйледім. Әкімдер де дұрыс жұмыс істемейді. Тек показухамен заниматься етеді. Ал мына Нұр Отан партиясы вообще показухамен заниматься етеді. Жұмыс істемейді. Мысал келтірейін. 2017-де телевизор қарап отырсам, телевизорден облгазының директоры отыр, зам директоры отыр, Қалдығұлов отыр, Ізбасаров деген отыр. Қасында сақалды бір орыс отыр, Климов деген Астанадан келген үлкен бастықтың біреуі. Бір қарама-қарсы бір әйел сөйлеп отыр. Мен садовый коллективте жұмыс істеймін. Үйіме қалай газ кіргіземін, соны түсіндіріп берші дейді. Ана облгаздың Қалдығұлов пен Ізбасаров на перегонки отвечать етіп отыр, жауап беріп отыр. Ана келіншекті қарасам, бұрын облгазда біздің облгазда істеген келіншек
сондағы начальник отделдің әйелін сөйлеттіріп қойып отыр. Бұл деген показухаға Нұр Отан партиясына. Содан ертеңінен Нұр Отан партиясына бардым. Неге сендер показухамен заниматься етесіңдер? Неге заниматься? Бұл деген машқара ғой. Анау деген келіншек Югозаводта тұрады, үлкен үйде тұрады, начальник отделдің әйелі. Бұл деген машқара ғой деп айттым. Сонда Нұр Отан бастығының партиясының айтқаны, жас жігіт келді, мен директормын, ұруым шапырашты дейді. Сонда ұруымен Нұр Отан партиясының бастығын Ақтөбедегі қорқытып отыр. Бұл не деген машқара? Бұл не деген машқара? Құрметті Тоқаев мырза, қарап отырсаң, сіздердің бүкіл министрлерің шапырашты. Министр обороны шапырашты. Қазмұнайгаздың генеральный директоры бүкіл Қазақстан бойынша шапырашты. Министр внутренних дел шапырашты. Мына Алик Шпекбаев, жемқорлыққа қарсы күрес депутатының департамент бастығы Алик Шпекбаев шапырашты. Мына Дариғаның кәдіргі күйеуі Шәріпбаев шапырашты. Сонда кіл шапыраштылар басқарып отыр. Айтқан, Шерхан Мұртаза атамыз айтқан, қазақты ұру құртады деп. Оның үстіне қазақта мақал бар. Қоянды қамыс өлтіреді, жігітті намыс өлтіреді, қазақты ұру өлтіреді деген. Міне біз соған келіп отырмыз. Соған келіп отырмыз. Бұл деген машқара ғой. Бұл деген машқара ғой. Құрметті президент Тоқаев, шара қолданыңыз. Мына істі қайтадан аштырыңыз. Ал мына жоғарғы соттың бастығына арнайы мен кассация жаздым. Сіз де менің ісімді дұрыстап қараңыз. Вот менің сіздерден сұрауым осы. Аға.